Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма, біліп жүрегімге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады, сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүрегімге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын, өтініш достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүрегімде басқа видеоларды қарауды сұраймын, соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халық банк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Мен өзім настройкаларды қопарып келе, видео шығара келе, WhatsApp-та қазақша түрі бар екен. Үш нүктеге басамыз, настройки дегенге кіреміз, чаты деген бар, міне, язык приложение, қазақ тілі деймін. Керемет, ия? Бірақ енді айып етпесеңіздер мен қазақ тіліне көп. Ия, мен қазақ тілін жақсы көремін, мен қазақ тілі дамығанын қалаймын, бірақ та мен кішкене маған ыңғайсыз болып тұр, қазақша кішкене. Сондықтан бірақ мен қазақ тілін қатты жақсы көремін, қазақ тілі дамыған мен тап жүрегім ауырады, қостанайда болдым ғой мен бір ай. Қазақ бауырларымыз орысша сөйлейді, қазақша түсінбейді, соған жүрегіме айнайды да құсқымды келеді деп, сондықтан бауырлар қазақша сөйлейді. Ал мен баптаулардың ішіне кіріп, өкінішке орай қазақ тілін дұрыс ыңғайсыз маған, просто қазақ тілі телефон. Ал былай білемін, язык приложение ол тіл размер шрифт, ол шрифттің ана үлкен кішірейтетіні. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар, ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кіреміз. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті, білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.